Мәселе мақылмен емес, ақылмен шешіледі. Елдің мұңын мінбердегілерге жеткізу үшін сенбінің кешінде Қазақстанның бастарынасында тікелей эфирде жолықтық сізбен. Үш жүзінің арасын өтір ғана бөліп тұрған қазақ елі, ассалауму ғалейкум, нысыпым Нартай, әкемнің атары Албай, ал бүгінгі мәселе мынадай. Халықтың денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодекске өзгеріс енгізілмек. Енді бүйрек және бауыр трансплантациясын қажетсінетін науқастарға тек туған туыстар ғана көмектесе алады. Талқыға түскен заң жобасында тағы қандай өзгеріс бар? Бұл туралы мен Назым Қайрат толығырақ тарқатамын. Қазақстанда астыртын донорлықпен кімдер айналысады? Қара базар туралы қауесет қаншалықты шындыққа жанасады? Анығын сәлденге емен Еркін Сиезұлы жіліктеп жеткіземін. Қазақстанда донор тапшылығына жылына қанша адам өмірден өтеді? Әлі де кезегін күтіп жүрген науқастардың бүгінгі ахуалы қандай? Мен Азамат Бейбітұлы осы сұрақтарға жауап іздеп көрдім. Аңдатпа шапқан жерден бәйге алып, атқан жерге дарыған мәселе жұмының бүгінде ұлтқа қажет ақпаратты айтатынын айғақтады. Адам тапжылмай көретін, алтыннан қымбат уақытын бөлетін дүние болса, ол өмір жасын ұзартатын жазбалар. Қадыр Мырзалиннің тілімен айтсақ, адамға шама келсе өлмеу керек, өлмеу үшін өмірге келмеу керек. Қамшының сабындай қысқа ғұмырды жаратқан иелігіне берген екен, ендеше қапыда қара жерді құндақ қылмау үшін тырысып бағу біздің парыз. Оның ішінде дертке дауа іздеу адамның әуелден бергі міндеті. Бүгінге дейін талай ұрпақ біз жалған дейтін жарық дүниеге келіп кеткен болса, солардың бәрінің арманы барынша ұзақ ғұмыр кешу. Сол арманды адамнан алшақтататын жалғыз дүние бар. Ол дерт. Ауру өлімнің алғашқы хабаршысы. Демекші, денесін дерттен деген пенде емін іздеп шарқ ұрады. Амалы қалмағандары аңдатпада айтылған қарекетті қылады. Донор іздейді, қалауын тапса өзгенің денесіндегі жарамды ағзаны өзіне ауыстырып салуға әрекет етеді. Дәл осы жерде пікір қақ жарылады. Өйткені донорға мұқтаж тарап, адамдар дене мүшесін беруден бас тартпау тиіс. Марқұмдардың ағзасын ешкімнен сұрамай-ақ көзі тірі адамға ауыстырып беру керек деп қойып қалады. Түсінікті, өйткені оларда қажеттілік бар. Ал екінші тарап, әсіресе көз жұмған туыстарының 12 мүшесін бүтін күйінде жер қойнына тапсыруға тырысқандар, әркім өз ажалымен өлсін, ешкімнің ағзасын меншіктемеуі тиіс деп кесіп айтады. Екі оттың ортасында қалған мамандар да мұндайда бір жақты пікір айта алмайды, өйткені қос тарапта да мыңдаған адамның өмірі, мыңдаған адамның көңілі тұр. Десе де үмітін үзбей донор күтіп, ақырында өмірі үзіліп кеткен отандастардың саны 2016 жылы 84, 2017 жылы 91, 2018 жылы 121 адам болғанын ескерсек, көкпарға түскен бұл тақырыпқа тоқтау салар кез келді. Ендіше ұзын арқан кең тұсау қылмай, шешімін біз айтайық, ал сіз теледидарға жақынырақ отырып көріңіз. Тікелей эфирдеміз. Нұр Сұлтан қаласында уақыт дәл қазір 20:03:45. Дөңгелек, рул, орындық, шанақ мінекей болмаса аккумулятор, тежегіш, болт, кілт, құрал. Автокөлігі бұзылғандар темірдің талқанын шығарып, қажетін қалыпқа салып, жарамсыз жаңадан алып, жөндейді осылай. Оны тас жолда темір тұлпармен жүйткіген жұрт жақсы біледі. Ал қажетті бөлшек жөндеуге келмесе қайтпек керек. Базарға барасың, жаңасын аласың, бұрап саласың, бітті. Осылайша шанағы шіріп кеткен көліктің өзін адам талай жыл қажет үшін ептейді, қоқысқа кетпейді. Автомобильді жүрсе көлік, жүрмесе өлік дейтіні содан. Адамның 12 мүшесін ауыстыруға келгенде де дәл осы ұстанымды ұстану керек дейді дәрігерлер. Оның аты донорлық. Бір адамды екінші адамның есебінен өлімнен арашалап қалуға мүмкіндік беретін донорлықтың бастауында трансплантация жасаудың негіздерін бекітіп, оның ішінде жүрек ауыстыруға мүмкіндік беретін сынақты алғаш боп сәтті жүзеге асырған Алексис Каррель тұр. Тірі жүргендердің түсіне де кіріп шықпаған түсінікті енгізген үшін оған 1912 жылы Нобель сыйлығы берілген. Ажалдың құрығынан құтқаратын амал табылды десе, алғаш боп жанталасатын тіршілік иесі ол әрине адам. Бұл жолда қарап қалмады. 20-ші ғасырдың басында жанығып жүздеген мынадай сынақ жасады. Сәттісінен сәтсіз көп болғанына тарих куә. Бірақ адамның ең қорқатыны өлім болса, содан іргесін алыс салу үшін қаржыны да қажырды да аямайды бізге дейін өмір сүргендер. Ақыры 1967 жылдың 3 желтоқсанында оңтүстік Африка республикасының хирургы Кристиан Бернард
Кейптаун қаласында операция жасады. Адамның жүрегін ауыстырды. Ота сәтті өтті. Дүние дүркіреп сала берді. 1954 жылы Джозеф Мюррей бастаған хирургтер адамның бүйрегін ауыстырды. Операция сәтті өтті. 1956 жылы Томас Старлз есімді дәрігер бауырды ауыстырды. Ота сәтті болды. 1983 жылы хирург Джоэл Купер адамның өкпесін ауыстырды. Операция сәтті өтті, науқас қалыпты өмір сүріп кетті. Дәл осы сәт адамзатты шексіз қуаныш пен қалқып бітпейтін қайғыға батырды. Түсіндіру үшін басындағы салыстырмаға келейік. Автокөлік бұзылса, оған темір бөлшек керек болса, базарға барамыз, сатып аламыз, әкеліп саламыз болды. Ал адам ше, сау адам өзінің дене мүшесін науқасқа көзі тірісінде бере қоймайды. Тек ең жақын туыстары тырыспауы мүмкін, бірақ олардың ағзалары ауруға үнемі дәл келмейді. Қайтпек керек. Өлімнен қорыққан адам өлмеудің жолын табу үшін талай түнді ұйқысыз, талай күнді күлкісіз өткізді. Ақырында қарт құрлықтағы елдер алдымен адамдардың жүйкесімен жұмыс істеді. Егер кімдегім көз жұмса, оған о дүниеде дене мүшелерінің қажеті жоғын. Ал өлім аузында жатқан адам өз ағзаларын алуға рұқсат берсе, донор боламын деген тілдей құжатқа қол қойса, арты үлкен сауапқа апарады деп сөйледі. Құлақ асқандар болды, бірақ көп емес. Өйткені өлі денесін мүшелеуге қарсылар көп болды, әлі де аз емес. Мәселен, Швейцарияда адам көзі тірісінде өзі донор болуға рұқсат бермесе, болмаса марқұмның туыстары рұқсат етпесе, ешкім ешкімнің ағзасын кесіп алып басқаға сала алмайды. Америкада 16-ға толған азаматтардың құжатында арнайы бөлім болады. Оған штамп соғылады, яки азамат көз жұмған соң өзінің денесін мұқтаждарға беруге қарсы ма, жоқ па, 16 жасында көрсетіп қояды. Ал біздегі ахуал қалай? 4-5 жылдық дағдарыс деген не ол? Көзді ашып жұмғанша өтеді де шығады, байқамай қаламыз тіптен оны. Дағдарыс деп әкімшіліктің алдын барып босқа тоздыра бермеңдер сендер. Ақша керек па? Әрекет ет. Өзіңнен ізде. Бізде почка бар. Бір емес, екі почка бар ғой бізде. Иә, зілі бар әзіл. Біздің елде расында ақшаны өзінен іздеп жүргендер жоқ емес. Бар. Әлеуметтік желі осы тақырыпқа тақылеттес жағымсыз жарнамалардан жарылғалы тұр. Анығын сәлден соң айтамыз. Қазақстандағы донорлыққа қатысты Ақтөбеде шу шықты, дереу у шықты. Мәселе былай. Ақтөбе облысындағы Байғанин ауданы Алтай Батыр ауылының тұрғыны Серікболсын Көшербайды белгісіз біреулер басынан ұрып жарақаттайды. Азаматты ауыр жағдайда қалаға әкеледі. Артынша науқасты миы өлді деген қорытынды жасаған дәрігерлер дереу соқта дал жігіттің екі бүйрегін екі әйелге ауыстырып салып береді. Тап осы сәт дәрігерлерді сотта айыптаушылар тарапынан бірақ шығарды. Мәселе мынада. Марқұм Серікболсынның туыстары жақынымыздың бүйрегін бізге айтпай, рұқсат алмай кесіп алды деп шағымданды. Дәрігерлер керісінше біз хабарласып рұқсатын алғанбыз деп шыжбыж болды. Жазаны соттың шешімі шығарады. Анығы ақ халаттылардың арына жүк болып кетеді. Осындай бассыздық болмау үшін қазір Қазақстанда донорлыққа қатысты заңды қатайтып, кімнің қалай рұқсат беру керектігін анықтап алу қажет. Елімізде қазір 3000-нан астам азамат донорға мұқтаж екенін ескерсек, марқұмның ағзасын алу өзгенің өмірін сақтаудың жалғыз амалы һәм дұрыс қадам секілді көрінуі мүмкін. Бірақ қос тараптың құқығын, адами ұстанымдарын, наным сенімін қатар қойып, анығын назым Қайрат айтады, біз көре қояйық. Ертістің бойы ескі жұрт, қарауыл қара шаңырақ. Есілдің бойы кешкілік, жұлдыздан алқа тағынады. Ертістің бойы кешкілең... Туф, қалай еді? Бұрын бір шумақ өлең тұрмақ, бүтін бір поэман жаттайтын ем. Қазір бәрін ұмытып қалыппын. Есте сақтау қабілеті төмендеді деген осы. Мына электронды құрылғылар біздің ойлау қабілетімізді әбден тежеп тастады. Бәрін осы гаджетке сақтаймыз. Содан кейін әрине есте сақтау қабілетін төмендеді дейміз. Бірақ есте сақтау қабілеті адамның миында ғана емес, оның басқа да дене мүшелерінде болады екен. Мұны ғалымдар да дәлелдеген. Сондықтан егер сіз жүрегіңізді немесе басқа да ағзаңызды мұқтаж жанға берсеңіз, онда сол дене мүшесімен бірге сіздің естеліктеріңіз де сол адамға беріледі екен. Әлемнің қарапайым биопсихикалық және биохимиялық моделі бұған толық анықтама бере алмайды. Бірақ дене мүшесін ауыстырған кейбір адамдардың сөзіне сенсек, отадан кейін олардың өмірі донордың өмірімен тығыз байланысты болған, соларға ұқсап кеткен деуге болады. Яғни бұл донордың жады реципиентке өтеді дегенді білдіреді.
Осыдан бірнеше жыл бұрын Ақышта 8 жасар жеткіншек ауыр дертке шалдығып жүрегін ауыстырады. Ота сәтті өтеді. Алайда операциядан кейін бүлдіршін күн сайын түсініксіз түс көре бастайды. Түсіне үнемі бейтаныс бір жігіттің кішкентай қыздың артынан қуып келе жатқаны, кейін оның қызды өлтіріп кеткені кіреді. Артынша анасы қызын психиатрға апарады. Зерттей келе қызға жүрегін берген донордың белгісіз біреудің қолынан қаза тапқаны анықталады. Ақыры ұстатпай жүрген қылмыскерді жәбірленушінің жүрегін алған қыздың түсі арқылы тауып қамаған. Донордың отбасымен танысуға тыйым салынған, бірақ менің ішкі жандүниемде менің донорыма қатысты біраз өзгерістер орын алды. Ол менімен байланысқа шыққандай болды. Ағза алмастыру процесін оңтайландыру мақсатында елімізде арнайы заң да қабылданған. Халықтың денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодекстің 7-ші бөлімі түгелдей осы трансплантацияға тиесілі. Жақында жауапты министрлік тарапынан осы заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы жаңа заң жобасы ұсынылды. Кодексте бізде трансплантология бойынша егер адам тірі кезінде трансплантология саласында менің органдарымды беруге дайынмын деген хаты болмаса, смерть мозга дейміз, сондай жағдайда біз мысалға трансплантологияға қолдануға мүмкіншілік болса, соны қолданғымыз келеді. Мысалға медицина саласында. Себебі ол бүкіл дүниесіндегі опыт. Демек, егер науқас операцияның алдында олай-бұлай болып кетсе, менің дене мүшелерімді донор ретінде қолдануға қарсымын деген қолхат қалдырса, онда дәрігерлер оның ағзасына тиіспейді. Егер ондай құжат болмаса, бұл марқұмның донор болуға келісім бергені болып саналады. Тиісінше, арнайы комиссия құрылады. Ол жерде бағана нейрохирург, невропатолог, реаниматолог, анестезиолог, бағанағы науқас жатқан аурухананың бас дәрігері, және де функционалды диагностика менен функционалды диагностика дәрігерлері дейді. Сол дәрігерлермен комиссионы құрылып, бас ми бөлімі тіркелсе ғана комиссионы шешіледі. Бас ми бөлімі тіркелгеннен кейін ғана координаторларға ақпарат беріледі. Ал координаторлар марқұмның дене мүшелерін донор ретінде пайдалану мүмкін бе жоқ па осы мәселемен айналысады. Қазіргі қолданыстағы кодекске сәйкес дәрігерлер ауруханада көз жұмған адамның дене мүшелерін донор ретінде қолдану үшін туыстарынан рұқсат сұрауға міндетті емес. Жаңа заң жобасында да осылай көрсетілген. Бірақ біздің мемлекетте дәрігерлер бәрібір айтады. Егер ондай жағдайда туыстары тіптен қарсы болса, әрине ондайды жасамайды. Бірақ заң бойынша келісім презумпциясы бар. Яғни талқыға түскен жаңа заң жобасында бұл мәселеге келгенде айтарлықтай өзгеріс жоқ. Онда араға 11 жыл уақыт салып бұл сұрақ неге қайтадан көтеріліп отыр? Мәселе мынада. Соңғы жылдары еліміздің бірнеше өңірінде қайтыс болған жақынымыздың ағзасын ақтарды деп науқастың туыстары үлкен шу шығарған еді. Сәйкесінше ақ халаттылар да қоғам тарапынан жиі сынға іліккен еді. Врачи боятся осуществлять трансплантацию. Дәрігерлер трансплантацияны жүргізуге қорқады. Өйткені туған туыстары бұған қарсы. Тіпті дәрігерлерді сотпен қудалау жағдайы да тіркелген. Заң бойынша тірі кезінде адам ағзасын донорлыққа беруден бас тартпаса, көптеген елдердегі тәжірибеге сай оның донорлыққа келісім бергенін білдіреді. Десе де халық ішінде тиісті түсіндіру жұмыстарын жүргізу керектігін ұғып отырмыз. Қазіргі таңда электронды медициналық паспорт дейді. Соған тіркеуге сол жүйелендіріп жатыр. Кез келген азамат поликлиникаға барып, тіркеп өзінің қарсылығын білдіре алады, немесе келісімін білдіре алады. Бұл жерде ешкім бұны білмейді. Яғни арнайы жабық түрде жүреді. Бас ми бөлімі тіркелгеннен кейін ғана бұны координаторлар ғана достықпен тексере алатын болады. Келісім презумпциясына қатысты өзгеріс бізде ғана емес, Ресейде де ұсынылған. Бұл бойынша оларда науқас қайтыс болғаннан кейін 3 сағат ішінде дәрігерлер туысқандарының келісімін сұрайды. Егер осы уақыт ішінде туысқандардың тарапынан ешқандай жауап келмесе, онда науқастың ағзасы донор ретінде қолданылуы мүмкін. Органы должны извлекаться максимально быстро. Бұл заң әлі қаралып жатыр, бірақ адам ағзасы қысқа уақытта алынуы керек. Бұл донор үшін де, респондент үшін де тиімді. Біздегі заңға қайта оралсақ, келісім презумпциясынан бөлек, бүйрек және бауыр трансплантациясын қажет ететін науқастарға енді тек туысқандары ғана қол ұшын бере алады. Бұрынғы кодексте
ол енді әлі күнге дейін қолданыста ғой. Ол кодекста біз егер адам баласы жаңағы типикалық жағынан параметрдің бәріне сай келсе, бөтен адам мысалға бере алатын. Мына кодекста біз тек туысқандар болу керек. Генетикалық жағынан, генетически бір-біріне сай келетін тек туысқандар. Не үшін біз ондайды жасадық? Себебі өздеріңіз білесіздер, Жамбыл өңірінде бір-біріне сатып сондай жасаған. Бұл заңның тек тірі донорларға қатысты тетігі. Ал қайтыс болған жанның дене мүшесін алу үшін ол адамның туысқан болуы міндетті емес. Тек тіндік және генетикалық сәйкестігі анықталса болғаны. Назым Қайрат, Жанболат Қобдабай, Мәселе. Өлім деген ойран, өмір деген майдан. Майданнан шығып қалмау жер басып жүрген 7 миллиард адамның арманы. Емге көнетін дерт болса, дәрігердің табалдырығын тоздырамыз. Ал ағзаны ауыстыру керек болса ше. Донор күтіп кезекте тұрғандардың жүздегені жыл сайын көз жұмады. Тек Қазақстанда ғана. Бұл санды әлем халқына шақсаңыз, қорқынышты қорытынды аласыз. Кезекте кептеліп тұрып, өлімнің қақпанын қаппау үшін адам алуан түрлі айлаға барады. Ол біреуді алдаумен шектелетін, шектен шықпайтын қылық емес. Артында ауыр қылмыс тұр. Дәл осы мәселені 2019 жылы Пренза Латина басылымындағы әріптестеріміз көтерді. Біріккен ұлттар ұйымының нашақорлық пен қылмысқа қарсы басқармасының деректеріне сүйенген олар, әлемде жылына 600 миллион долларға адамдардың ағзасы заңсыз сатылатынын айтты. Мұның бәрі өз еркімен донор болуға көнгендер, мүшесін тегін бергендер емес. Сарапшылар айтады, кедей кепшіктерді байлап, матап апарып, дәл осындай жер астындағы жасырын клиникаларда операция жасап ағзасын алу, артынша оны сату белең алған. Қорқынышты деректі тізе берсеңіз, тізімің түгесіледі. Біздегі ахуал қалай деген сұрақ көкейіңізде көлкіп тұрса, айтайын. Адамның ағзасын саудалауға қатысты алғашқы дерек 2015 жылы тіркелген. Елорданың тұрғыны өзінің бүйрегін 15 мың ақш долларына сатпақ болды. Бірақ сауда мұратына жетпеді. Салдарынан ағза алмақ болған адам 1 жыл 6 айға сотталды. 2016 жылы осында 2 қылмыс тіркелді. Кейінгі жылдарда ағзаны ақшаға сатуға, сатып алуға қатысты қылмыстар сиреп кеткен жоқ. Ең өкініштісі, біз денсаулығымызды сеніп тапсыратын мынадай отандық дәрігерлеріміздің адам ағзасын саудалайтын қылмыстық топтардың белді мүшесіне айналғаны. Бойыңды үрей билейді мұндайда. В общем, сенің бүйрегің 99%-ке жарап тұр. 99%. Иә, бүйрегің жақсы екен. Жақсы істеп тұр. Так, енді бүйрегіңді аламыз сенің. Бүйрегің ғой, болды. Қолыңа 400 мың теңге ақша береміз. Е, ал кетіп кесіп қой жана. Е, ол общий айтқан. Общий несі тағы да? Ей, комиссия бар, налог бар, қолыңа 400 деді. Айтсын, жүлдесін беріп отырсың ба, комиссия сұрайтын дүние сен. Бүйрекке айтып отыр қой. 420. Жоқ, керек жоқ, онда керек. Саған да емес, маған да емес. 450. Мына саған ғана, маған емес болып тұрған мынадан. 500. Жарайды, сіне комиссиясын бәрі қосып отырсың. Бірақ қолма қол бере алмаймын. Жоқ, қолма қол бересің. Жоқ, шот, Каспи Голд бірдеңе бар ма? Жоқ, Наски Голд қасаң жұмыс болды. Әзіл қоғамда болған сәттерді суреттейтін ескерсек, бұл көрініс те біздегі бітеу жараның аузын тырнады. Тіпті мойнымда жалпы сомасы 3 миллион теңге болатын 12 несием бар деген елордалық азаматшаның бүйрегімді саудаға қойыңызшы деп журналистерге келгенін де естіп білгенбіз. Бұл өкінішті. Қорқытышса, ақша жүрген жерде адамдықтан аттап, көзі қанталаған қаншерлердің қаптайтыны. Олар адам ағзасын саудалайтын қара нарықты жаулап алған. Сау адамның әр мүшесіне бағаны бекітіп қойыпты. Бетсіздер. Желіде жүргені міне, екі бүйрек 50 мың доллар, бауыр 200 мың доллардан жоғары, ұйқы безі 70 мың доллар, жұлын әр грамм үшін 23 мың доллар, екі өкпе 200 мың доллар. Егер донор өлі болса, баға екі есе төмендейді депті адам ағзасын саудалайтын қылмыскерлер. Олардың құрыққа түспегені болмаса, бәрі ардан да заңнан да аттаған қаншерлер. Қарабазарға барғандар қақпанға түспей ұзақ тайраңдап жүре алмайды. Міндетті түрде ұсталып, сотталады. Өйткені адам ағзасын сататындар мен құқық қорғаушылардың ең үздік топтары айналысады. Қолға түскендердің ішінде аты дардай отандық дәрігерлер де бар. Оларға не жетпеді? Ақша ақша деп адамдықтан, антынан аттағандар туралы Еркін Сезлі айтады, эксклюзивті сұхбаттар бар. Қанекей, көрейікші.
Апта басында бұл жолғы тақырыпты талқыға салып, желіге жүктігінде сан пікірдің ішінде мына бірі еріксіз езу тартқысса да көңілдегі көп күмәнді дөп басты. Байғыз, біз сияқты қарапайым халық байлардың запчастьін айналып кетпесек бол. Бүгінде адам ағзасын мүшелеп сату да сауданың бір түрі. Бүйрек, бауыр, жұлын, шаш дейсіз бе, қас дейсіз бе, керектінің бәрін ғаламторды жайлаған жарнамадан табасыз. Хабарландыру бергенінің дені 18 бен 30 жас арасындағы жастар. 12 мүшесі сау адамдар ақша үшін өз өзіктерін жұлып беруге дайын. Сұмдық. Рұқсат салу, оны қара базар жолымен алу, мен ондайға барша қарсын. Сондықтан да бұл мәселені біз заңды жолмен реттеуіміз керек. Қазақстанда ағза сатуға да сатып алуға да тыйым салынған және заңмен қудаланады. Заң закүннің барын білсе де белден басатындар бұл саудаға жоқшылықтан барып отырмыз деп ақталады. Республикалық трансплантациялық және жоғары технологиялық медициналық қызметтерді үйлестіру орталығының директоры Әділ Жұмағалиев Қазақстанда адам ағзасын қара базарда саудалау мүмкін емес дүние дейді. Дәрігердің айтуынша бір мүшені ауыстырып салу үшін орта есеппен 150 адам жұмыс жасайды. Ол үшін зертхана, арнайы бөлме, арнайы техника мамандары қажет. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының 11 басшы қағидаттары бар. Соның бәрі біздің заңнамаға енгізілген. Оның ішінде жаңағы ағзаны сату, сатып алу, рекламасы бар, соның бәріне тыйым салынған. Егер біреу-біреуді мәжбүрлесе, 16 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Сондықтан жаңағыдай сатып алу, сату деген Қазақстанда ондай мүмкін емес. Дәрігер алтын көрсе періште де жолдан таятынын естен шығарса керек. Өткен жылдың соңында 2017 жылдан бері адам ағзасын заңсыз саудалап, трансплантациясымен айналысқан трансұлттық ұйымдасқан қылмыстық топ анықталды. Олар 2 жыл ішінде 50-ден астам заңсыз ота жасап, 10 миллион ақш доллар көлемінде пайда тапқан. Күдікке іліккендердің арасында есім сойы елге танымал трансплантолог, Шымкенттегі нөмірі 1-ші қалалық клиникалық аурухананың бас дәрігері Абылай Домбай да бар. Тергеу барысында Украина, Өзбекстан, Қырғызстан мемлекеттерінен келген донорлардың бүйрегін израильдік репициенттерге алып бергені мәлім болды. Дәрігерге қылмыстық кодекстің қос бабы бойынша айып тағылуда. Ұсталған Домбай қылмыстық топтың мүшелерімен алдын ала сөз байласып, олардың қылмыстық әрекеттерін және адам ағзаларын сатуға заңмен тыйым салынғанын біле тұра, ақшалай қаражаттарды алып, Шымкент қаласының ауруханасында бүйректі және трансплантация бойынша заңсыз оталар жасалған. Бұл трансплантацияға байланысты өткен жылы істі болған екінші дәрігер. Маусымда Украина ұлттық полициясы төрағасының екінші орынбасары Вячеслав Аброскин желідегі жазбасында өз азаматтары органдарын Қазақстанға арзанға сатқанын мәлімдеген еді. Өз бүйректерін сатқан адамдардың 20-сы украиналықтар. Олардың әрқайсысы өз бүйректері үшін 10-15 мың доллар алған. Ал бүйректерді сатып алғандардың әрқайсысы 150 мың доллар төлеген. Бұл істің артында адам қасіретінен пайда тауып жүрген халықаралық ұйымдасқан қылмыс тұр. Қазақстанда бірнеше адам тұтқындалды. Олардың бірі дәрігер, трансплантолог. Меңзеп отырғаны жоғары дәрежелі трансплантолог дәрігер, әрі болашақ бағдарламасының түлегі Ғани Құттымұратов хирургтың уақытша қамау изоляторында отырғанына 8 айдан асты. 2012 жылдан бері трансплантация бойынша елімізде 1000-нан астам операция жасалса, соның 28% Құттымұратовтың қатысуымен өткен. Қылмыстық кодекстің 4 бабы бойынша айыпталған Құттымұратов ісінің тергеу жұмыстары 23 қазанда аяқталған. 24 желтоқсаннан бері қорғаушысы қылмыстық іс құжаттарымен танысуда. Бұл тағылған айыптармен келіспейміз. Қазақстан Республикалық қылмыстық процесс кодексінің 19-шы бабы бар. Кінәсіздік презумпциясы деген. Сол презумпция бойынша осы қылмыстық іс сотқа түскеннен кейін сотта біз дәлелдейміз. Донор өзінің ішкі органдарын берген және реципиент ол органдарды өзіне салдырған екі жағы да шетелдің азаматтары. Біздің елдің азаматтары емес. Олар жауапкершілікке тартылған жоқ. Ұсынылған кодекс бойынша медициналық көмек қажет болған жағдайда ағзаны Қазақстан аумағына тыс жерге алып шығуға рұқсат етіледі. Ал Қарағандыдағы Гарант қоғамдық бірлестігі белсенділері бұл ұсынысты мүлде алып тастау керек деп санайды. Себебі адам ағзасын шетелге шығарудың соңы қылмыстық әрекетке бастауы кәдік. Олар бір ауыздан біздегі адам органдары сырт елдерде сатылмайды деп сендіруге тырысады. Бір қарағанда солай сияқты көрінеді, бірақ ол кодексте нақтылық жоқ. Мәселен, реципиент деген Қазақстанның азаматы деген сөз емес. Реципиент деген жер шарының ағза шырайтын кез келген адамы. Осы жерде заңды сауал туындайды. Неліктен менің ағза мүшелерім шетелдіктерге берілуі керек? Мәселе туындаса, заңның солқылдақ осы тұсын алға тартпасына кім кепіл? Мәйіттік органдар Қазақстаннан бүгінгі таңға дейін шығарылмаған.
ондай әңгімелер бәрі болып жүрген әңгіме бар шығар, енді оның бәрі бос сөз. Біз нақты білеміз, қанша адамнан жаңағы қанша мәйіттік донор болғанын бізде анықталған, қанша мәйіттік органдар жаңағы трансплантацияға қолданылған, оның бәрі Қазақстан азаматтарына қолданылды. Жақында Лос-Анджелестің ranker.com сайты адам ағзаларының қара базардағы орташа бағасы туралы ақпарат жариялады. Мұнда бүйрек ең өтімді қымбат тауар саналады екен. Ол заңсыз сауда айналымының 75% құрайды. $200,000 айналасы. Бауырда қат ағзаның бірі. Оның бағасы $157,000 дейін жетеді. Ал небәрі $500 ақшаңыз болса, асқазаныңызды оп-оңай айырбастап ала аласыз. Қазақстанда трансплантология саласында білікті мамандар саусақпен санарлық. Соңғы 2 жылда донорға мұқтаж науқастар кезегі де артқан. Медицина қызметкерлерінің құқығын қорғау қоғамдық бірлестігінің президенті Нұрлыбек Өсербаев бұл мәселені дәрігерлерге қысымның көптігімен, қорғау мен қолдаудың жоқтығымен байланыстырады. Трансплантология бағыты қарқынды дамып, қызығушы жас мамандар көбейгені қуантып еді бірер жыл бұрын. Өкінішке қарай, қазір күрт кеміп кетті. Тоқтап тұр десек те болады. Өйткені ол ота жасамаса қайдан тәжірибе жинайды, үйренеді. Сәл нәрсе болса шағым түседі. Содан кейін жүргенің тергеушімен сұралып, пациентті емес, қалай жауап беремін деп бас қатырасың. Анда-мұнда сүйрелейді. Қанша уақыт күшіңді сарт етесің. Трансплантологиясына қарап медицинасының жайын біл. Бүгінгі күннің тәмсілі осы. Еркін Сиязұлы, Қанат Берсенқұлов, мәселе. Адамның ағзасын ақшаға айналдыруға тырысып, ардан да заңнан да аттаған арсыздарды айттық. Енді денесін дерттендеп, шақшадай басы шарадай болғандарға, заңды түрде жасалған операцияларға тоқталайық. 2008 жылдан бері әлемнің 104 елінде адамның ағзасын ауыстыруға қатысты 100800 ота жасалған. Оның ішінде ең көбі бүйрек ауыстыруға қатысты. 69400 операция өткен. Кейін бауыр, жүрек, өкпе, ұйқы безін ауыстыруға бағытталған оталар тұр. Қазақстанда жылына 300-ге жуық ағза ауыстыру операциясы жасалады. Бұл адамның өмірін сақтауға бағытталған шара. Сондықтан әлем елдерінің білікті мамандары жыл сайын жер басып жүрген жұртқа донорлықтың пайдасын адамзаттың ертеңіне қосар үлкен үлесін жақсауып айтып жүр. Нәтиже жоқ емес, бар. Адам ағзасын ауыстыру туралы айтқанда айтпай кетуге болмайтын бір есім бар. Ол Дэвид Рокфеллер. Білетіндер миллиардер өмірінде 7 рет жүрек ауыстырғанын айтады. 7 рет операция үстеліне жатқан, ота үнемі сәтті өткен. Бірақ бұл өмір мәңгі тұрмайтынымен мәлім ғой. Бұл жолы да солай бол. 1915 жылы туған Дэвид Рокфеллер 2017 жылы 101 жасында дүние салды. Ал қалтасында қыруар ақшасы жоқ. Бірақ бір ағзасын ауыстырса, жылда өмір сүре алатын мыңдаған адам қазір донор күтіп сарылып отыр. Олардың бүгіні белгілі, ал ертеңі не болмақ? Азамат Бейбутұлы қазір айтады, біз көрейік. Трансплантация медицинаның ең үлкен жетістіктерінің бірі. Бірақ сол тетікті теріс түсініп, үрке қарайтындар көп. Оған түрлі көзқарас деп. Алайда сол трансплантация біреудің емес, ау талайдың соңғы үміті. Осы медициналық процеске қоғам қалыпты көзқараспен қарамайынша қайғылы жағдайлар жиілей береді. Өйткені Қазақстанда жыл сайын 100-ден аса адам донорын таппай өмірден өтеді. Жәнібек жүрегін ауыстырған адам өз сияқты өзгелердің де екінші мүмкіндігі болғанын қалайды. Бірақ мен өзім былтыр бірнеше танысымды жерледім. Олар донор кезегінде ағза күтіп жүрген жандар еді. Амал жоқ. Мұндай өкінішті жағдай жиі болады. Егер трансплантация туралы заң өзгеріп кетсе, операцияға дейін жете алмай, өліп жатқан адамдардың саны одан сайын көбейе береді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы зерттеу жүргізіп, жылына миллионнан аса адамның ағзасын ауыстыру керектігін анықтаған. Ал елімізде қазіргі таңда трансплантацияға мұқтаж 3114 адам бар. Оның 100-ге жуығы бала. Олар донорды күту кезегінде тұрған жоқ, тізімінде тұр. Яғни қашан ағза табылары белгісіз. Былтырғы айтатын болсақ, 202 отаның ішінде 135-і бүйрек ауыстырылу болды. 40 операция жаңағы бауыр ауыстырылды, 9-ында жүрек ауыстырылды. 4-ті өкпе ауыстырылды, тағы да басқа операциялар болды. Трансплантацияның дені бүйрек ауыстыру. Қазірдің өзінде донор күту тізіміндегі адамдардың 70% бүйрек бұйырса екен дегендер. Мысалға Жанар Мәметова 2 жылдан бері донор күтіп жүр. 2 жылдың ішінде мен бірге барып жүретін кісілердің көбісі қайтыс болды, бар.
Олың бәрі жастар емес, енді үлкен жастағы 50-ден асқан әйелі кісілер, ер кісілердің қайтыс болғанын өз басым көрдім. Өзімен бірге жүретін 10 шақты адам уже қайтыс болды. Донордың көмегін күтіп-күтіп. Трансплантацияны күтіп жүргендердің әр секунды құнды, әрі мұңды. Өйткені аптасына бірнеше рет медициналық емдом алып, аппараттың күшімен ғана жүреді олар. Тәннің де, жанның да азабы. Ал алматылық Гүлдана қазір 21 жаста, 18 жасында оның қос бүйрегі жұмыс істемей қалған. 2017 жылы ота жасатып, қан тобы бөлек болса да әкесінің бір бүйрегін салдырған. Біздің де бүйрек ауыстырған адамдардың да қайтадан сол аппаратқа таңылып қалуы да енді мүмкін жағдай ғой. Өйткені ол бір ғана бүйрек болғаннан кейін. Сондықтан да осы бүйрек мәселесі, осы мәйіттік донор мәселесі дамыса деген бұл да бүйрек ауыстырған адамдардың тілеуі. Трансплантация медициналық ғана емес, әлеуметтік те проблема. Өкінішке қарай елімізде әлі де бір жақты көзқарас қалыптаспай келе жатқанын жоғарыда айттық. 2012 жылдан бері Қазақстанда трансплантациялық 1800 операция жасалыпты. Бірақ жыл өткен сайын операциялардың саны азайып барады. Өйткені біреудің өмірін сақтап қалудан гөрі ағзаны көрге қиятындар көп. Бір адам донор болған кезде 7-8 адамның өмірін құтқаралады. Бір адамның жүрегі болып, екі адамның бүйрегі болып, бір адамның бауыры болып, ол әрі қарай өмір сұралады. Ал донор болмаған күнде, білмеймін, ешнәрсе болмайды ол кезде. Ол адам мысалға өмірден өткеннен кейінде, ол көмілгеннен кейінде бәрібір сол құрт құмырсқаға жем болып қалады. Енді қатты айтсам кешіріңіздер, бірақ та солай. Сосын көпшілікке мәйіттік донор дегенде Қазақстаннан ағзалар шетелге кетіп жатыр, немесе шетелдіктер келіп қазақстандықтардың ағзаларын алып жатыр деген жансақ түсінік бар. Бірақ шетел азаматтарына жаңағы мәйіттік органдар салынбайды. Операцияға қолданылмайды. Бұған тыйым салынған стандарт бойынша. Және де жаңағы мәйіттік органдар Қазақстаннан бүгінгі таңға дейін шығарылмаған. Ондай әңгімелер бәрі болып жүрген әңгіме бар шығар, енді оның бәрі бос сөз. Трансплантациядан бөлек біреудің жанын сақтап қалу үшін басқаның қанын құю да керек. Қуантарлығы бұл үрдіске үреймен қарамайды біздің қоғам. Қан тапсыру мәдениеті қалыптасып келеді. Вот именно что это делается на добровольной основе, потому что расында да жастар өз қалауларымен қан тапсырады, өйткені біз алдын ала шараның болатынын ескертеміз. Олар өз еріктерімен келеді. Өте көп адам жиналады. Соңғы рет қан тапсыру шарасында біз 50 литрден артық қан жинаппыз. Қан донор болу ерлікпен пара-пар іс. Өйткені сіз қан тапсыру арқылы өзгенің жан тапсырмауына сеп боласыз. Сондай-ақ өзіңізге де бұл шараның пайдасы бар. Егер тұрақты донор қан тапсырса, оның пайдасы көп. Жүрек қан тамырлар ауруларын алдын аламыз. Профилактикасы, асқазан ішек ауруларының, бауыр ауруларының профилактикасы. Иммунитет көтеріледі. Жедел респираторлы аурулармен донорлар өте сирек ауырады. Жалпы трансплантациялық донордың екі түрі бар. Әуелгісі тірі кезінде адам ағзасының бір бөлігін жақынына береді. Екіншісі адам о дүниеге кетісімен ағзасы науқасқа салынады. Яғни, бірінің үзілген өмірі біреудің үзілгелі тұрған үмітін жалғайды. Донор дәнекер. Махаббат туралы. Сол махаббаттың өзінде жүректі бәріне бірдей бөліп бере алмайсың. Ал Қазақстанда жылына 100-ден аса адам донорды белгілі бір ағзаны күтіп, бірақ сол операцияға жете алмай өмірден өтіп жатыр. Әттең ай, әттең. Азамат Бейбітұлы, Данияр Исмаилов, мәселе. Е, ардақты ағайын, біздің әлеуметтің айтатын әттеңі аз болсын дейміз осы тақырыпқа келгенде. Төре тұрып төр берген, қожа тұрып қол берген қазақ елі бүгінгі тікелей эфир осымен тәмам. Келесі сенбіде сағат 20:00-де тікелей эфирде дәл осы жерде қайта жолыққанша деймін. Мәселенің желідегі парақшаларына хат-хабар жолдасаңыздар болады, қаперіңізде болсын. Мәселе мақұлмен емес, ақылмен шешіледі.